Сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен өте оңай жасалатын бауырдан котлеттің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Егер де сіз котлетті қалай жасалу керек екенін білмейтін болсаңыз, вообще бірде бір рет жасап көрмеген болсаңыз, дәл осы рецептпен жасауға кеңес беремін сіздерге, достар. Бір жасағаннан шығады, өте дәмді, өте оңай жасалынады. Bizge kerege bağır, bağırımızda alıp, et tartkıştan ötkisengizder boladı, nemese blenderden ötkisengizder boladı. Barlığın osılay turab alıp, men blenderge salıp, aynaldırıp aldım. Blenderlep aldık dostlar. Şimdi ıdısımıza kuyup alağımız barlığın. Onun üstüne çisnogumuzda çorkamızdan ötkizip salamız. Onun üstüne sütümüzde kuyamız dostlar. Yani 2 jumurtkamızda salamız. Венчигimiz benen barlığın jaqsılap aralastırıp alamız. Eğer de sizlerde венчик bolmasa, vilkamen aralastıra bersengizler boladı. Onun üstünen unumuzu salamız. Венчигimiz benen jaqsılap aralastırıp alamız dostlar. Eğer de sizlerde венчик bolmasa, vilkamen aralastırsanızlar da boladı. Kalauınız boyunca kara buruş, dämine karayıp tuz salıp, венчикпенен aralastıramız. Bizde osunday suyuqtıqta boluğu kajet. Енді алдын ала қызып тұрған майымызға 2 ас қасықтан салып, котлеттеріміздің формасын қасығымызбен шығарамыз, осылай жайып видеодағыдай етіп. Қатты емес, орташа отта қызарғанынша 2 бетін қуырып аламыз. 2-3 минуттай қуырылады. Қараңыздар, достар, өте әдемі болып қуырылып шығып жатыр. Келесі бетіне осылай аударамыз. Қараңыздаршы достар, өте керемет, өте оңай, бір жасағаннан шығатын, өте дәмді болып шығатын котлеттеріміз дайын. Сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер достар. Егер де менің видеоларым сіздерге ұнап жатса, менің арнама тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Қараңыздаршы достар, өте жұмсақ, өте керемет болып пісіп шықты. Барлықтарыңызға ас болсын.